2050 жылға дейінгі 7-5 жылдық жалпыға ортақ негізгі мақсатқа жеткізу тиіс. Ол Қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына кіруі. Негізінен бұл меже түрлі салаларға инновациялық технологияларды және жасыл экономика принциптерін енгізу нәтижесінде орындалмақ. Президент өз жолдауында аграрлы саладағы ғылымды дамудың қажеттігін айтты. 2030 жылға қарай егіс алқаптарының 15% суды үнемдеу технологияларына көшірілетін болады. Қауіпті қалдықтарды тазартатын технологияларды енгізу мен жалпы энергия өнімдеу бастамаларын қолдау қажет. Сонда Экспо 2017 көрмесіне дайындық барысында болашақтың энергиясы және жасыл экономиканы құруға қатысты әлемнің ең озық тәжірибесі енгізіліп, зерттелетін орталық құру керек. Қоғамдық көліктердегі экологиялық таза жанармай түріне қолдану мүмкіндігін қарастыру қажет. Электромобильдерді пайдалану және олардың инфрақұрылымын жасауда негізгі міндеттер салынуда.